Атырау қаласында Назарбаев зияткерлік мектебінде оқушыларды салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында жеті спорт түрінен үйірмелер өткізіледі. Ол жаңағы атап айтатын болсақ, баскетбол ұлдар қыздарға және волейбол ұлдар және қыздарға бөлек футболдан, жеңіл атлетикадан және грек-рим спорт күресінен үйірмелер өткізіп тұрады. Оқушыларымыз республикалық Назарбаев зияткерлік мектептер арасында спартакиадаға жылда қатысып, нәтижелеріміз де жақсы. Футболдан Қарағанды қаласында өткен 15 Назарбаев зияткерлік мектебінің арасында өткен жарыста біздің оқушыларымыз 3-ші жүлделі орынды жеңіп алып келді. Біздің бірлестікке алғашқы әскери дайындық және дене тәрбиесі бірлестігінде 8 мұғалім жұмыс жасайды. Олардың барлығы да жоғары білімді спортшылар. Алдағы уақытта да енді осы шәкірттерімізге салауатты өмір салтын насихаттауда аянбай еңбек етеміз.